Кешке мәдениет үйінде концерт болады. Вечером в Доме культуры будет концерт. Кешке мәдениет үйінде концерт болады. Кімнен естідің? Кто сказал? Кімнен естідің? Анамнан естідім. Узнала от мамы. Анамнан естідім. Барасың ба? Идешь? Барасың ба? Қандай автобус барады? Какой автобус идет? Қандай автобус барады? 43-ші автобус барады. Идет 43-й автобус. 43-ші автобус барады. Ердос аялдамасынан түсесің. Выходишь на остановке Ердос. Ердос аялдамасынан түсесің. Футболдан келдің бе? Ты пришел с футбола? Футболдан келдің бе? Сабақтан келдің бе? Ты пришел с учебы? Сабақтан келдің бе? Жұмыстан келдің бе? Ты пришел с работы? Жұмыстан келдің бе? Сабақтан кейін футбол ойнадық. После уроков играли в футбол. Сабақтан кейін футбол ойнадық. Жұмыстан кейін дүкенге соқтық. После работы зашли в магазин. Жұмыстан кейін дүкенге соқтық. Сен қашан келдің? Когда ты пришел? Сен қашан келдің? Мен жұмыстан жаңа келдім. Я только что пришла с работы. Мен жұмыстан жаңа келдім. Ертең жұмыстан кейін бірге дүкенге барайық. Завтра после работы давай вместе сходим в магазин. Ертең жұмыстан кейін бірге дүкенге барайық. Сабақтан кейін хабарласам. Позвоню после уроков. Сабақтан кейін хабарласамын. Саған ән айту ұнайды ма? Тебе нравится петь? Саған ән айту ұнайды ма? Саған ән айтқан ұнай ма? Тебе нравится петь? Саған ән айтқан ұнай ма? Мен ән айтқанды жақсы көремін. Я люблю петь. Мен ән айтқанды жақсы көремін. Ән айтқанды ұнатпаймын. Я не люблю петь. Ән айтқанды ұнатпаймын. Би билеуді ұнатасың ба? Ты любишь танцевать? Би билеуді ұнатасың ба? Кітап оқуды ұнатасың ба? Любишь читать? Кітап оқуды ұнатасың ба? Би билеуді де жақсы көремін. Люблю и танцевать. Би билеуді де жақсы көремін. Кітап оқуды ұнатамын. Мне нравится читать. Кітап оқуды ұнатамын. Мен гимнастиканы жақсы көремін. Я люблю гимнастику. Мен гимнастиканы жақсы көремін. Мен спортты жақсы көремін. Я люблю спорт. Мен спортты жақсы көремін. Маған футбол ұнайды. Мне нравится футбол. Маған футбол ұнайды. Маған сенің құрбың ұнайды. Мне нравится твоя подруга. Маған сенің құрбың ұнайды. Ол өнерлі. Она талантливая. Ол өнерлі. Ол ақылды. Она умная. Ол ақылды. Ол әдемі қыз. Она красивая девушка. Ол әдемі қыз. Оның қандай қызығушылығы бар? Чем она увлекается? Оның қандай қызығушылығы бар? Ол нені жақсы көреді? Что она любит? Ол нені жақсы көреді? Ол тамақ пісіруді, музыка тыңдауды. Она любит готовить, слушать музыку. Ол тамақ пісіруді, музыка тыңдауды, кино көруді жақсы көреді. И смотреть кино. Кино көруді жақсы көреді. Ол классикалық музыканы жақсы көреді. Она любит классическую музыку. Ол классикалық музыканы жақсы көреді. Сенің жасың нешеде? Сколько тебе лет? Сенің жасың нешеде? Сіздің жасыңыз нешеде? Сколько вам лет? Сіздің жасыңыз нешеде? Нешедесің? Сколько тебе? Нешедесің? Нешедесіз? Сколько вам? Нешедесіз? Мен 22 жастамын. Мне 22 года. Мен 22 жастамын. 22-демін. Мне 22. 22-демін. Менің жасым 22-де. Мне 22 года. Менің жасым 22-де. Қай жылғысыздар? С какого года? Қай жылғысыздар? Қай жылғысыз? С какого вы года? Қай жылғысыз? Қай жылғысың? С какого ты года? Қай жылғысың? Мен 1996 жылы тудым. Я родилась в 1996 году. Мен 1996 жылы тудым. Мен 1996 жылғымын. Я 1996 года. Мен 1996 жылғымын. Бізден кіші екенсің. Ты младше нас. Бізден кіші екенсің. Сен қайда тудың? Где ты родился? Сен қайда тудың? Қай жердесің? Откуда ты? Қай жердесің? Мен Қарағандыда тудым. Я родился в Караганде. Мен Қарағандыда тудым. Мен Қарағандыданмын. Я из Караганды. Мен Қарағандыданмын. Қазір жасың нешеде? Сейчас сколько тебе лет? Қазір жасың нешеде? Қазір нешедесің? Сейчас сколько тебе? Қазір нешедесің? Мен биыл 25-ке толамын. В этом году мне будет 25 лет. Мен биыл 25-ке толамын. 25-ке толдым. Мне исполнилось 25 лет. 25-ке толдым. Біз құрдас екенбіз. Мы ровесники. Біз құрдас екенбіз. Мен де 25-темін. Мне тоже 25 лет. Мен де 25-темін.